көппалалы отбасыларға 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап берілетін жәрдемақыға құжат қабылдау басталды. Аталған әлеуметтік көмекті Түркістан өңірінен 90 мыңнан астам отбасы ала. Енді олар желтоқсанның 9-ына дейін халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып, тиісті құжаттарын өткізу керек. Жаңадан тағайындалған жәрдемақының басты ерекшелігі оны алу үшін отбасының табысы есептелмейді. Тек кәмелетке толмаған 4 немесе одан да көп баласы болуы керек. Сондай-ақ жәрдемақы жасы 23-ке толмаған студенті бар отбасыларға да тағайындалады. Саралап айтсақ, 4 баласы барларға 42.496 теңге, 5 балаға 53.127, 6 балаға 63.757, 7 немесе одан көп баласы барларға 73.387 теңге ай сайын беріледі. Аты жөндері баланың деректерімен сәйкес болмаған жағдайда неке қию куәліктері, немесе неке бұзу куәліктері қоса әкеліп, осы халыққа қызмет көрсету орталықтарына өткізетін болады. 2018-дің 1-ші қаңтарына шейін алған азаматтар, яғни азаматшалар, жаңа баласы үшін де ақы өзгеріп түсу үшін бұл кісілер жаңадан келіп құжаттар тапсыруға тиіс. 2018-ге дейін квартальный алып отырдым. Енді мына электронды немен ЮКОВ бар ғой қазіргі. Сол өзімнің электронды мына жерде қызметкерлер сразу қабылдады. Документін бәрін, төл құжатын бәрін өткіздім. Бір 10 минут, 15 минут бітіріп тастадым, документін бәрін өткізіп. Бұл кісілерге де алғысым шексіз.